Жер қатынастары саласында көрсетілетін қызметтерге көпшіліктің көңілі толмайды. Соңғы 2 жылда 741 өтініш түскен. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі ауыл шаруашылығы мен экология саласындағы процестерді оңтайландырмақ. Бұл мәселе бүгін жұмыс тобымен өткен кеңесте талқыланды. Былтыр президент мемлекеттік аппаратты бюрократиядан арылту бойынша жарлыққа қол қойған. Содан бері мемлекеттік қызмет істері агенттігі әлеуметтік, қаржылық және сауда бағыттары бойынша процестерге талдау жүргізді. 373 ұсыным әзірлеп президент әкімшілігіне жолдады. Іскер адам ол келіп, мен маған осындай бағытта мал жаюға, немесе жаңағы өзінің бір өндірісін өндіру бойынша, немесе бір жеміс-жидек егу бойынша осындай жерді маған қажет десе, бірден жаңағы ол мәселені созбалыққа салынбай, бірден шешіп беру үшін шешім қабылдау керек. Сол үшін қазір біз нормативті құқықтық актілерді қарауымыз керек, талдауымыз керек.